Рахмет әртестер, дұрыс айтасыздар, қазіргі таңда пилоттық режимде автобустарға түрлі жаңартулар енгізіліп жатыр. Соның біреуі осы картамен жаңа айтып жатырсыз, Bluetooth бар, NFS бар, сол арқылы төлеу бойынша дәл қазір біз енді естеріңізге сала кетейік, біз осы Науат ханым бар қасында, екеуміз 18 қазан күні осы пилоттық режимде жұмыс жасау, банк карталарымен төлеу арқылы жұмыс жасауды біз іске қосқан болатынбыз. Енді мінекей көптеген уақыт өтіп, тағы да бір жаңа пилоттық режимде жұмыс жасайтын қосымшаны енгізге келді. Отырмыз енді өзіне сұрақ көрек, бұл қосымша қалай жұмыс жасайды? Қазір тестілеу жұмыстары өтіп жатыр. Болған қателіктердің бәрі түзетіліп, әдеттегідей біздің көліктік карталарда жұмыс істейді. Егер де бұлай қоссақ, жасыл. Егер де сізде банктік карта бар болса, өзіңіз қойып көріңіз. Қазір көрейік. Төлеп көріңіз. Жасыл түсіл деген сіз өзіңіздің жолақыңызды төледіңіз деген сөз. Енді осы жоба қазір үш компания бар. Ол қазақстандық компания бізге үш жобаны енгізіп жатыр. Біз оны сізге, журналистерге, блогерлерге көрсететін болғанбыз. Енді қалалық мәслихаттың депутаттарына да көрсеттік. Бұл жоба оларға ұнады. Неге десеңіз, бізде елордамызға басқа қаладан да жолаушылар автобусқа кірген кезде бізде қолма-қол ақша жоқ. Өзінің көліктік карталардың көбісінде де жоқ. Егер де QR-мен ғана төлей алады, кейбір адамдарда ұялы телефондар жоқ. Сол себептен банктік картамен олар өзінің жолақысын төлей алады. Тағы айта кететін жайт, бізде 48% жолаушы QR сканерлеп жолақысын төлейді. Бірақ оның көбісі, кейбір жолаушылар өзінің жолақысын төлемейді. Жолақыны төлегені жалтарады. Енді айтып жатамыз ғой, осы жолақыны төлемеу бойынша біздің әріптестеріміз осы арнайы сюжет жасаған болатын. Сол кезде мынандай ақпарат жіберді. Бейресми ақпаратқа сүйенсек, осы жолақыны төлемеуге қатысты 12 миллионнан астам айыппұл салынған екен. Бұл қаншалықты рас? Ол өте дұрыс ақпарат. Егер 2021 жылы 239 мың жолаушы анықталды жолақысын төлемеген, оның ішінде 9 мыңы ғана айыппұл салынды. Осы жылы 32 мың жолаушы ұсталды, бірақ оның 3 мыңы ғана айыппұл салды. Ол өте үлкен проблема. Біз бәріміз жақсы, жайбарақат, автобуста мінгіміз келеді, бірақ кейбір жолаушылар 30% жолақыны төлемейді. Сонда біз жаңа автобусты қалай аламыз? Біздің жүргізушілердің жұмыстары өте қиын. Оларға да жақсы жалақысын төлеу керек. Ал 90 теңгенің ішінде ол бензині де бар, біздің жүргізушілердің зарплаталары да бар. Сол себептен біздің жолаушыларға енді ұсынатымыз жолақыны төлеңіз. Өйткені жаңа автобустарды алу үшін ақша керек. Ол ақша тек біздің 90 теңгені төлесеңіз, оның үстіне тағы әкімшілік субсидия төлеу керек. Ал 90 теңге төлемесеңіз, субсидия да болмайды. Енді жолақысы деп жатырмыз 90 теңге. Бұл 90 теңгелік баға 7 жыл бойы сақталып тұрған екен. Енді алдағы уақытта өсе ме? Жоқ, өспейді. Себебі ол әлеуметтік мәселе. Жолаушылардың біз оның қалтасына кіріп 90 теңгеден көп ондай ақша сұрай алмаймыз. Енді Науат ханым, біз Қазақстан ұлттық телеарнасының арнайы Telegram парақшасында қоғамдық көлікте жолақыны қалай төлейсіз деп сауалнама жүргізген болатын. Мына жерде 29% қолма қол ақша деген, 35% төлем картасы мен 31% QR код арқылы дейді. Ол Қазақстан бойынша шығар, бірақ біздің елордамызда қолма қол ақша төлеу деген мен таңғалып отырмын да, 29% қолма қол ақшаны қалай төлеп жүр деп. Астанада төлемейді. Төлемейді, иә? Төлемейді, себебі бізде ондай мүмкіндік те жоқ. Тек валидатор немесе QR кодпен сканерлей алады. Енді Қазақстан ұлттық арна ол тек қана елордада ғана көрсетпейді ғой. Иә. Бұл жерде сауалнамаға осы 383 адам қатысқан екен. Енді қазіргі таңда қызып жүріп жатыр. Енді сауалнаманы айтып жатырмыз ғой. Мүмкін сізде осы сауалнамаға автобус ішінде келе жатып қатысқан болуыңыз керек. Енді бұл пилоттық жоба қазір қорғалып жатыр, иә? Иә. Бізде үш компания, олар қазір өзінің жұмыстарын бізге көрсетуде. Енді оларды таңдау керек оның ішінде. Мысалы, SMS Pass деген олар қазақстандық разработка, иә. Оларда қандай қате болды, бәрін біз қателерін айтып, бұл түзетіп жатыр. Ең бастысы, біздің жолаушылар сезбеу керек. Осы карталар жұмыс істеу керек деген бізде не бар, талап бар. Қымбатты көрермен, сіздерге барлығы түсінікті деген ойдамыз. Автобуста жүретін болсаңыздар, енді түрлі карталармен осында төлеуге мүмкіншілік ашылып отыр. Сондықтан да төлемнен жалтармаңыздар, ең бастысы келіп 90 теңге сол төлеп, осылай автобуста емін еркін жүре беруге болады. Дәл қазір біз мінекей діттеген жерімізге, жұмысқа да жетіп қалдық. Сөз кезегі өздеріңізде.